Мүміндердің анасы Айша Әбу Бәкір қызы, Аллах әкесі екеуіне разы болсын. Аллахтың атымен ант етемін, ол әкесін есептемегенде, пайғамбарымызға оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ең сүйікті адам еді. Айша Аллах елшісінің, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, жан досының қызы, шыншылының шыншыл қызы, сүйіктісінің сүйікті қызы, жанашыр дос, қамқор әйел, Аллахтың кітабында күнәлардан және жүректердің шүбә күдігінен арылған мүміндердің пәк анасы. Ол күш-жігері сарқылғанша ораза ұстайтын. Бұл әйел шыншыл да шарапатты ханым, әрі исламдағы ұлы сүйіспеншіліктің, Аллах елшісінің, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, махаббатының иесі, бұл өмірдегі ең сүйікті адамы. Сахих хадисте келгендей, Амр ибн Ас, Аллах оған разы болсын, пайғамбарымыздан, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, уа Аллахтың елшісі, ең жақсы көретін адамың кім деп сұрайды. Аллахтың елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айша деп жауап береді. Амр: ал ер кісілерден ше дегенде ол, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, оның әкесі деген. Сондай-ақ пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаны Хумайра деп еркелететін, адамдарға діндеріңнің жартысын осы Хумайрадан үйреніңдер деп айтқан. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаны артық жақсы көрсе де, әйелдерінің арасындағы теңдікті сақтап, Аллахым, мына менің иелігімдегі тиесім, иелігімде болмаған нәрседе мені сұраққа ала көрме, дейтін. Яғни, Айша анамызға бәрібір жүрегі бұрып тұрушы еді. Мұны білетін адамдар, пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаның үйіне түсетін күні, оларға арнап тарту таралғылар, сыйлықтар әкелетін. Бір күні анамыз Умму Сәләмә, Аллах оған разы болсын, пайғамбарымызға, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, келіп, Айшаға қатысты қызғанышын білдіргенде, Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, оған: уа Умму Сәләмә, мені Айшаға қатысты нәрселерде қинама, Аллахтың атымен ант етемін, сендердің араларыңда Айшамен ғана бір көрпенің астында жатқанымда маған уахи келген деп жауап береді. Тағы бір хадисте пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, қызы Фатимадан, Аллах оған разы болсын: ей қызым, сен мен сүйгенді сүйесің бе деп сұрайды. Фатима: әрине, Аллахтың пайғамбары сүйгенді қалайша сүймейін дейді. Сонда пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, онда мынаны сүй деп Айшаны көрсеткен екен. Умму Сәләмаға, Аллах оған разы болсын, Айшаның дүние салғаны жайлы хабар жеткенде ол: Аллахтың атымен ант етемін, ол әкесін есептемегенде, пайғамбарымызға, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ең сүйікті адам еді деген. Айша анамыз пайғамбарымызбен, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, бірге шынайы ислам отбасылық мөлдір махаббаттың үлгісін көрсетті. Бірде пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаға: мен сенің маған ашуланғаныңды білемін, дейді. Айша: қалай білесің, уа Аллахтың елшісі, дейді. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын: басқа уақытта Мұхаммедтің Раббысымен ант етемін десең, маған ашуланған кезіңде Ибрахимнің Раббысымен ант етемін дейсің, деп жымиған. Айша: рас айтасың, уа Аллахтың елшісі, Аллахтың атымен ант етемін, мен саған ашуланғанымда осылай есіміңнен басқа еш нәрсені кері қақпаймын, деп жауап берген. Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, отбасына өте жұмсақ болатын. Айша: Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, джихадта болмаса, жайшылықта ешқашан ешкімге қол жұмсаған емес, деген. Айша анамыз пайғамбарымыздың, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, қыздай алған жалғыз әйелі еді. Бірде ол пайғамбарымыздан, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын: уа Аллахтың елшісі, бір жазыққа түсіп, ол жерде бірі желінген, ал бірі желінбеген екі ағаш көрсең, түйеңді қай ағашқа жаяр едің, деп сұрайды. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын: желінбеген ағашқа, деп тіл қатқан.
Айша анамыз сонда масаттанған сезім білдірген, яғни өзін желінбеген ағашқа теңеген. Айша өзіне берілген қасиеттерді мақтан тұтып, маған Имран қызы Мариямнан кейін ешбір әйелге нәсіп етілмеген қасиеттер берілді. Жәбірейіл қолына менің бейнемді ұстап түсіп, Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, маған үйленуге бұйырылған. Пайғамбар, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, мені қыздай алды және менен басқа қызға үйленген жоқ. Ол менің құшағымда жатып көз жұмды. Оның қабірі менің үйімде. Менің үйімді періштелер қоршаған. Мен онымен бір көрпенің ішінде жатқанда оған уахи түскен. Мен оның халифасы мен шыншыл досының қызымын. Мені ақтап көктен Құран аяты түсті. Мен жақсының алдында жақсы болып жаратылдым және маған кешірім мен игі ризық уәде етілді, дейтін. Бұл шынайы да адал, ақылды да парасатты ханым, мүміндердің анасы, Әбу Бәкір Сыддықтың қызы Айша, Аллах ол екеуіне разы болсын. Әкесі Әбу Бәкір Абдуллах ибн Осман ибн Әмир ибн Лювай әл-Құрайши әт-Тамими. Ол жайлы: пайғамбардан басқа жер бетін Әбу Бәкірден абзал ешкім басқан емес деп айтылған. Ал Айшаның анасы Умму Руман Ғуаймир қызы, тегі кинандық, тақуа, құрметті сахаба әйел. Оны пайғамбар, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, өз заманында жәннатпен сүйіншілеген. Айша анамыз осы үлгілі отбасында Меккеде Аллах елшісіне, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, пайғамбарлық міндет жүктелгеннен кейін туылған. Айша, ата-анам мұсылман болғаннан кейін дүниеге келгенмін деген. Осылайша Айша шыр етіп дүниеге келгеннен ислами отбасында тәрбиеленген. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, бұл үйді өте көп зиярат ететін. Айша пайғамбарымыздың, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, имандылық мектебінің шәкірті болып, Аллах елшісінің, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, тәлім тәрбиесінен өткен. Бұл дарынды шәкірт Құран мен сүннетке сүйеніп, өз тұсындағылар мен келер буынға тәлімгер ұстаз атанған. Ғалым Зухри Айша жайлы: барлық адамдар мен мүміндердің аналарының ілімдерін топтаса да, олардан Айшаның ілімі асып түсер еді деп айтқан. Айшаның әпкесі Әсманың ұлы Ғурва ибн Зубайр: шын мәнінде мен әрбір келіп түскен уахи аят жайлы дәл анық мәліметі болып, қысқа да нұсқа түсіндіре білетін, мирас ілімі мен сүннет, тіпті поэзия мен арабтардың шешендік сөздерін, қазылық мәселелер мен емдеу істерін Айшадан гөрі жақсырақ білетін ешкімді көрген емеспін. Мен одан, әсіресе емдеу істерін қайдан үйренгенін сұрағанымда, ол: өзім бірде сырқаттандым, біреу келіп менің сырқатымды анықтап, оның шипасын айтты, және біреу сырқаттанса, басқа біреу келіп сырқатын анықтап, оның шипасын айтатын. Мен солардың айтқандарын естіп, көріп тұрып үйрендім, деді деген. Кейбір табиғиндар Айшадан исламның қағидалары жайлы қайдан жақсы білетіндігін сұрағанда, ол: шынында мен Аллах елшісінен, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ислам қағидалары жайлы сұрап келетін көп сахабаларды көретінмін, деп жауап берген. Аллахтың елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаға Хадишаның қазасынан соң, Сәуда Зумға қызынан кейін, хиджра жыл санауымен 2-ші жылы Шәуәл айында үйленеді. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, Айшаға үйленгенде ол бар жоғы 9 жаста болатын. Айша үйлену тойларын есіне алып: Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, біздікіне келгенде оның келісіне ерлер мен әйелдер жиналды. Сәуда менің жаныма келіп, ойнап отырған әткеншегімнен түсіріп, басымнан сипап, жүзімді сумен сүртті, бетімнен сүйіп, жетектеп бөлмеге кіргізді. Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, отырған біздің үйдегі кереуеттің қасына әкеліп, мені оның жанына отырғызып: енді бұлар сенің жақындарың, Аллах сені бұлармен, бұларды сенімен берекеттендірсін, деді. Қой, түйе сойылмақ түгілі жейтін ештеңе болмады.
Сәуда бізге ішіп жемге жарар бір кесе сүт әкелді. Одан бірінші Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ішті де, сосын мен іштім дейтін. Бұдан кейін Айша ұзатылып, өзінің жаңа үйіне көшеді. Олардың үйлері мешітке жапсарлас, қам кірпіштен, құрманың шыбықтарынан өріліп тұрғызылған, еденінде жұқа топырақ пен өсімдіктердің сабақтары және мал терісі төселген бір бөлме еді. Ал есіктің орнында жүннен жасалған перде тұратын. Жас болғанына қарамастан, алғаш келген күннен бастап-ақ Айша отбасындағы әйелдік орнын біліп, міндетін абыроймен алып жүрген. Сол қарапайым ғана бір бөлмеде отырып, Айша ханым бүкіл әлем әйелдеріне үлгі танытты. Мінеки, 14 ғасыр өтсе де, оған тең келер ешкімнің шықпауы осының дәлелі. Айша үйінің мешітке жапсарлас салынғандығынан жамағат намаздарында бөлмесінде тұрып, пайғамбарымызға, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ұйып намаз оқитын. Ол тахаджуд намазына қатты көңіл бөлетін. Тахаджудты тұрып оқуға шаршасаң, отырып оқы деген сөздер айтқан. Айша үлкен көзді, нәзік денелі, толқын шашты, қызыл шырайлы, аппақ жүзді сұлу әйел болатын. Ол Аллах елшісін, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ештеңеге айырбастаған емес. Пайғамбарымыз, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, әйелдеріне өзі мен дүние сән салтанатының арасында таңдау тастаған кезде бірінші Айшадан бастап, мен саған бір істі айтамын, әке-шешеңмен ақылдаспайынша шешім шығаруға асықпа, деп. Ей пайғамбар, әйелдеріңе айт, егер сендер дүние тіршілігі мен оның сән салтанатын қалайтын болсаңдар, онда бері келіңдер, сендерге біраз дүние берейін де, көркем түрде қоя берейін. Ал егер Аллахты, оның елшісін және ақырет мекенін қалайтын болсаңдар, расында Аллах сендердің араларыңдағы жақсылық істеушілерге үлкен сауап әзірлеген, деген аятты оқығанда Айша анамыз, осыған бола әке-шешеммен ақылдасамын ба, мен Аллах пен оның елшісін және ақырет мекенін қалаймын, деп бірден жауап берген. Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, ақиқат пен Аллахқа шақыру жолында түздегі кәпірлер мен мүшриктердің көрсеткен зұлымдығы мен надандығынан ашуға булығып үйіне келгенде, ашуын сейілтетін, жүрегіне қуаныш ұялататын ең жақсы да сүйікті әйелі Айша еді. Аллах оған разы болсын. Ол көңілі дарқан, жүрегі кең әйел еді. Аллах елшісі, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, сияқты ол да өте сабырлы, төзімді тұғын. Екеуі бірге екі қараны, құрма мен суды қанағат етіп, кедейшілік пен аштыққа сабыр ететін. Кейде Айшада ақша пайда болса, дереу кедейлер мен мұқтаждарға тарататын. Бірде халифа Мұғауия оған сый-сияпат ретінде 100 дирхам жібереді. Сонда Айша өз үйінде жейтін ештеңе болмаса да, бұл қаражаттың барлығын мұқтаждарға таратып жібереді. Өзіңе әлдене сатып алып, жүрек жалғауға 1 дирхам болса да қалдырдың ба, деп сұраған қызметкер әйелге. Есіме салғандарыңда қалдырар едім, деп жауап берген. Яғни, садақа таратуға жан тәнімен берілгені сондай, ол тіпті өзін ұмытып кететін. Бірде Айша анамыздың үйіне екі қызын жетектеген бір әйел қайыр сұрап келеді. Анамыз үйінен берерге ештеңе іздеп таппайды. Бір кезде бір кішкентай құрма тауып алып, екі қызға бөліп берген. Сондай-ақ бір күні оның есігін әлде бір қайыршы қағады. Есікті ашқан Айша бір түйір жүзімнен басқа ештеңе таппай, ол жүзімнің түйірін қайыршының қолына ұстатады. Сонда әлгі кісі, мұны қайтемін, уа мүміндердің анасы, дейді. Анамыз, мұнда қаншама тозаңның салмағы бар ғой, деп Аллах тағаланың кім тозаңның салмағындай жақсылық жасаса, оны ақыретте сауабын көреді. Ал енді кім тозаңның салмағындай жамандық жасаса, оны да ақыретте жазасын көреді, деген сөздеріне ишара жасайды. Міне, осындай жомарт та кішіпейіл Айша кедейлікке жасымаған, байлығым жоқ деп қабақ шытпаған. Ол өте қайратты болған. Әрқилы басқа түскен жағдайлардан шығуға дұрыс жол таба білген. Сөйтіп күндер зымырап өтіп жатты.
Аллах елшісі оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын қоштасу қажылығын хаджатул вада өтеп Меккеден оралған еді. Мәдинаға келгеннен кейін бірнеше күннен соң ауырып Айшаның үйінде емделді. Айша оған барынша қамқорлығын көрсетті, бәйек болып жүгірді. Пайғамбарымыз оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын басын оның көкірегіне қойып жатты. Бұл ұлы елшілік иесінің өмірдегі соңғы күндері еді. Аллах елшісінің оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын жаны жаратушының алдына аттанғанда оны Айшаның үйіне жерледі. Ең ұлы адам баласымен 8 жыл 5 ай бірге тұрған 18 жасар Айша Аллах елшісінің оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын қазасынан кейін жалғыз өмір кешті. Көңіліне меңіреу тыныштық кіріп, жан дүниесі қаңырады. Себебі алданыш тұтар балалары да жоқ еді. Дегенмен әпкесі Әсманың Аллах оған разы болсын балаларына қарап, олардан жылуын аямайтын. Сөйтіп әпкесінің баласы Абдуллах ибн Зубайрды Аллах әкесі екеуіне разы болсын бауырына басады. Кейін жұрт Айшаны Умму Абдуллах, Абдуллахтың анасы деп атап кетеді. Ағасы Абдурахман қайтыс болғанда оның қызын және ұлы Қасымды асырап алады. Айша жайлы Қасымның өзі, ол әлемдегі ең жақсы ана еді деген болатын. Пайғамбарымыз оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын дүние салған соң араға 2 жыл салып, Айша тағы ең бір сүйікті адамы, әкесі Әбу Бәкір мен Аллах оған разы болсын қош айтысады. Әкесі қайтыс болғанда Айша анамыздың жасы 20-да еді. Оған әл үстінде жатқан Әбу Бәкір, «Уа қызым, артымда қалдырып бара жатқан ең сүйкімді байлығым сенсің» деген. Ол мұсылман құқығы саласында бірінші білгір адам және ол хадис пен сүннетті таратудың бірінші қайнар көзіне айналады. Кейбір талас тудырған мәселелерде сахабалар оның төрелігіне жүгінетін. Абу Муса әл-Ашғари, Аллах оған разы болсын, біз пайғамбардың оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын сахабалары бір хадистің сырын ұға алмағанда Айшадан сұрайтынбыз. Айшаның міндетті түрде ол хадис жайлы мәліметі бар болып шығатын, деп оның хадис іліміндегі дәрежесін айшықтап көрсеткен. Әбу Духа, мен пайғамбардың оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын үлкен сахабаларының Айшадан мирас ілімі жайлы сұрап жатқанын көрдім деген. Хишам ибн Ғуруа ибн Зубайр, Айша Құран мен исламның шарттарын, ненің болатынын, ненің болмайтынын бәрінен жақсы білетін еді деп айтқан. Ғуруа Айшадан, «Уа мүміндердің анасы, мейлі Құранда, мейлі шариғатта, халал мен харамда, поэзияда, шешендік сөзде, мейлі емшілік істерінде болсын, сенің біліміңе таң қаламын, ал емшілік істерін қайдан үйрендің?» деп сұрайды. Айша анамыз, «Ей Ғуруа, Аллах елшісі оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын өмірінің соңында көп сырқаттанды. Оған шипагер емшілер келіп, ауруын анықтап, емінің дауасын айтатын. Мен солардан естіп үйрендім» деп жауап береді. Міне, осылайша Аллах елшісінің оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын қазасынан кейін бұл ақылды да парасатты әйел қалған ғұмырын бар білімін адамдарға үйретумен өткізеді. Сахих кітаптарға одан риуаят етілген барлығы сенімді 2210 хадис енгізілген. Бұл нәтижемен Айша хадис риуаят етуде Абу Хурайра мен Абдуллах ибн Омардан, Аллах оларға разы болсын, кейінгі 3-ші орында тұр. Сонымен қатар Айша өте шешен тілді кісі болған. Халифа сайланғаннан кейін онымен тілдесіп шыққан Мұғауия, Аллах оған разы болсын, Аллахтың атымен ант етемін, Аллах елшісін оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын есептемегенде мұнан өткен шешен тілді ешкімді көрген емеспін деп қайран қалған. Ахнаф ибн Қайс, Аллах оған разы болсын, мен Әбу Бәкірдің, Омардың, Осман мен Әлидің және олардан кейінгі осы күніме дейінгі халифалардың құтбаларын тыңдағанмын. Бірақ Айшадай шешен тілді, көркем сөзді ешбір жанды кездестірген емеспін деген. Айша Мұғауияның кезінде хиджра жыл санауымен 58-ші жылы
Рамазан айының 17-ші жұлдызына қараған түні 66 жасында дүние салады. Оның жаназасын Әбу Хурайра, Аллах оған разы болсын, шығарады. Намазға бұған дейін пайғамбарымыздың, оған Аллахтың сәлемі мен салауаты болсын, қаласы куә болмаған қарақұрым халық қатысып, олар жаназа намазын зәйтүн майынан малынған жүннен жасалған шамның жарығымен оқиды. Оның асыл денесі басқа мүміндердің аналарымен қатар Бақиғ зиратына қойылды. Аллах оған разы болсын. Ол дүние салғанда Әмір ибн Убайд Айшаның қазасына анасы болмағандар ғана қайғырмады деген. Осылайша салиқалы әйел Айша артында өзі тәрбиелеген, өзін есіне алатын буын қалдырып, жаратушы иенің алдына аттанады. Осы уақытқа дейін ислам әлемі оған тең келер әйел жанын білмеген, және Айша бүкіл әлем әйелдеріне мәңгілік үлгі болып қалады. Аллах оған разы болсын. Жалғасы бар. Достар, асыл аналар атауымен тыңдарманға жол тартқан видеолардың жалғасын көргіңіз келсе, арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіз. Сондай-ақ қоңырауша батырмасын басып қойыңыз. Асыл аналар атауымен жарыққа шығатын видеолар жалғасын жіберіп алмай көре алатын боласыз. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.